Chegou a hora. Solta o som. Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен Баукай. Сіздер, достар, менің видеома қош келдіңіздер, достар. Достар, мен бүгін видеода, достар, өзімнің гильдиям жайлы айтатын боламын, достар. Иә, гильдия Натив, яғни Натив KZ. Очкосын көріп тұрсыңыздар, төртінші уровень. Енді мен офицер болғанмын, қазір мені алып тастады. Міне, лидер гильдии, достар. Короче, описание өзім, мен описанияға ссылкамды тастап кетемін, достар. Соған кіріп, маған жазыңыздар, достар. Сосын мен оны Натив Q деген балаға айтып, сіздерді устарыңызға қалай кіргізетін боламын. Ал, достар, осыға қарап кіргізетін боламыз. Бізде дейтін өзіміздің гильдия. Chegou a hora. Solta o som. Біздің гильдияда қараңыздар, мысалы, достар, біздің гильдияда, мысалы, өңкей өңкей мықты мықты адамдар бар, достар. Мысалы, қараңыздар, міне, қолына попугай ұстап тұрған көріп тұрсыздар, киімі де олдовский, жаңағы Натив Ангел деген сияқты. Достар, қараңыздар, сетін топ сет өте өте мықты адамдар болады енді, достар. Өте өте мықты адамдар гильдияда бар. Қараңыздар, қызды хан, вот, ака дракон ұстапты қолына, ак драконнан всегда болар. Өте өте мықты адамдар бар енді. Мыналарды көрмей қалыңыздар енді. Біз бұны және комната жинау үшін ғана кіргізіп қойған болатынбыз енді, достар. Біз апта сайын комната алып тұрамыз. Міне, осы аптада біздер комната алдық. Chegou a hora. Solta o som. Ал гильдияға кіру үшін не істеу керек екенін мен сіздерге сосын айтатын боламын, достар. Өзім ссылкамызды тастап кетемін, сол жерге жазыңыздар, достар. Кіретін, кіргісі келетін адамдар, набор 1-2 күнге ғана жетеді, достар. 2 күннің ішінде кіріп үлгермесеңіздер, сіздер білмейсіздер. Ал енді, достар, кейбіреу сұрап жатады, мен акдан ак жаңадан алдың ба, қаяқтан алдың деп сұрап жатады, достар. Мен акымды, достар, мен акымды сатып алдым, достар. Ішінде жақсы жақсы заттар бар енді, мынау бар. Ак енді өзіме ұнайды енді, нормально, достар, бүйтіп ойнауға болады. Достар, тағы не айтуға болады? Сол мен Натив, ой, Натив гильдиясына сіздерді кіргізу үшін, тарту үшін ғана, достар, мен видео түсіріп жатқан болатынмын. Әйтпесе менде видео түсіруге желание болмады, достар. Ал енді, достар, біздер бүйтіп жай қазір алмас ашып көретін боламыз. Ой, достар, мен бастан кеткенмін, достар, бастан кеткенмін. Алмазын джекпот, ай, джекпот, ай, джекпот, ай, өзгеріп кетеді. Осы купон қай жақтан алсақ болады, достар, білесіздер ме? Бір көру керек еді, қай жақтан алса болады осы купонды. Магазинге кіріп көрейікші. Так, осы керемет заттар шықты. Енді алдағы уақытта алатын боламыз осындайларды. Мына қараңыз, достар, где, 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 қай жақтан тапсақ болады, достар? Комментарий жазып кетіңіздерші, ана купонды қай жақтан алсам болатынын, достар. Алып айналдырып көру керек. О, жарайды. Так, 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 коллекция, коллекция, коллекция. Коллекция бізде жоқ, ә? Достар, осы скинді қалап жүрмін енді, алдағы уақытта аламыз деген ойдамын, достар. Аккаунтымды мен осы қалпында қойып қалмай, ары қарай да дамытуға тырысатын боламын, достар. Енді, достар, енді көргендер, міне, монарх шықты. Болды енді, 4 минут болып кетті видео. Егер кіргіңіз келсе, шарттарды білдік деген ойдамын. Сау болыңдар, все, пока. Chegou a hora.